қоршаған ортаның тазалығына маңғыстаулықтар бір ауыздан атсалысты. Бірге таза Қазақстан экологиялық акциясына облыс бойынша 2000-ға жуық адам қатысып, 300 тоннадай қоқыс шығарды. Эко-челленджге әсіресе мемлекеттік қызметкерлер мен мемлекеттік емес ұйымдардың өкілдері белсенділік танытты. Олар теңіз жағасы мен 25 тарихи мәдени орынды қатты қалдықтардан тазартқан. Сенбілікке 100-ден астам арнайы техника жұмылдырылды. Ерікті жастар да Ақтаудағы Ақбота саябағында, ана мен бала орталығында аумағында тазалық жұмыстарын жүргізді. Әрқашанда әр азаматтың парызы өзінің табиғатын, тұрған жерін таза ұстау. Отбасыларым шығып жатыр, балаларым шығып жатыр. Соның басынан бастап оқушы деңгейі жасындағы балаларға қазірден бастап осы мәдениетті біз енгізіп жатырмыз.